Өңірдегі ауыл мектептері мен медицина мекемелерін жоғары жылдамдықтағы интернетпен қамтуды жеделдету қажет. Аймақ басшысының қатысуымен цифрландыру, ғылым және инновация арқылы технологиялық серпіліс ұлттық жобасын жүзеге асыру бойынша өткен жиында осы мәселе қаралды. Облыста 281 ауылдық мектеп болса, оның 19-ында бүкіл әлемдік желіге қосылу жылдамдығы секундына 4 мегабиттен аспайды. Осы білім ордаларында интернет жылдамдығын көтеру жұмыстарын тездету қажет. Өңір басшысы Ералы Тоғжанов шалғай елді мекендердегі медицина мекемелеріне интернет жеткізу және жыл соңына дейін қала аумағындағы 5000 гектар жерді цифрландыруды тапсырды. Жалпы аталған жоба 44 көрсеткіштен тұрады. Оның 12-сі 2021-2025 жылдары облысты дамыту бағдарламасына енген. Басқарма басшысының айтуынша, ұлттық жоба кесте бойынша жүзеге асуда. Облыс әкімі бұл сұрақ үнемі бақылауда болатынын айтып, IT мамандарын даярлау жұмыстарын күшейтуді тапсырды.